Агро сәлем. Бүгін сіздермен Каз Агро эксперт компаниясының арнайы түсірілім тобы. Бұл видеода біз вирекс айналмалы шөп-шапқышмен оның аналогына салыстырмалы шолу жасаймыз. Айналмалы шөп-шапқыштар шалғындар мен егістіктердегі барлық жасыл өсімдіктерді шабуға және орамға жасыл масса салуға арналған. Жұмыс дискілерінің жоғары жылдамдығы өте жақсы сапа мен шөп-шабу өнімділігін алуға мүмкіндік береді. Оларды шағын және ірі шаруашылықтарда пайдалану өте ыңғайлы. Агрегаттардың негізгі бөлшектері мен элементтерін дайындау сапасына назар аударайық. Жұмыс органдарының негізгі жетегі – редукторлық кешен. Зауыттық майлау екі құрылғыда да жеткілікті майланған. Вирекста бір келкі майланған. Білікпен редукторды толығымен жабады. Аналогтың редукторы неғұрлым тығыз майланған. Кей жерлерде кеуіп қалған. Екі біліктің көлемі бірдей. Шестернені отырғызуға астынан ыңғайлап тесілген және біліктің қалыңдатылған денесі бар. Шестернелердің айтарлықтай айырмашылықтары жоқ. Жетек белдіктері бірдей мөлшерде. Екі қондырғыдағы шкифтер 4 белдікке арналған және ені 65 мм. Мұнда сіз белдіктердің сапасына және өндірушінің еліне назар аударуыңыз қажет. Белдіктердегі таңбалау бойынша вирекста жоғары сапалы және берік өндер орнатылғанын көруге болады. Аналог үнді немесе қытай белдіктерімен жабдықталған. Верекстағы метал табақшаларының қалыңдығы үлкен. Жоғарғы табақшаның қалыңдығы 5 мм. Төменгісі 4-5 мм. Аналогтың жоғары табақшасының қалыңдығы 4-5 мм. Төменгісі 4 мм. Төменгі табақшаның металының қалыңдығы мен сапасына назар аудару керек. Өйткені жұмыс кезінде ол жерге тиіп, тозуға ұшырайды. Верексті серіппеге арналған тірекшелер жасалған металдың қалыңдығы 12 мм. Аналогтығы 10 мм. Сонымен қатар верекста шөп жапқыш табақшаларын бекітуге арналған көздер жасалған металының қалыңдығы 14 мм. Екінші шөп жапқышта әртүрлі қалыңдықтағы метал. Бір жағынан 13 мм, екінші жағынан 15 мм. Жалпы верекстің негізгі бөлшектері мен элементтер жасалған металдың қалыңдығы үлкен екенін байқауға болады. Бұл тозуға төзімділіктің жоғарылығы мен ұзақ жұмыс істеу мүмкіндігін көрсетеді. Вирексті мойынтірек жоғары сапалы тозаңдылықпен жабылған, және тұтастай алғанда күпшектің бүкіл құрылымы ерек және сапалы көрінеді. Жалпы вирекс шөп-шапқышының басты айырмашылығы тозуға төзімділіктің жоғарылығы деп қорытынды жасауға болады. Берік және сенімді конструкция машинаның ұзақ және үздіксіз қызмет етуіне кепілдік береді. Вирекс шөп-шапқышын сіз Каз Агро эксперт компаниясынан сатып ала аласыз. Біз осы видеоның сипаттамасында байланыс ақпараттарымызды қалдырамыз. Каз Агро эксперт. Үздік бағамен, үздік сервиспен және кепілдікпен сатып алыңыз.